Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Ұлжанай, менің каналыма қош келдіңіз. Бүгін сіздермен осындай өте дәмді, бір жасағаннан шығатын вафли дайындайтын боламыз. Ол үшін қажетті заттардың барлығы төменде описаниеде толығымен көрсетілген. Ең алдымен жұмыртқаны ыдысымызға саламыз, оған қантты қосып, жақсылап венчикпен араластырамыз. Осылай біркелкі болып араласқаннан кейін оған ерітілген сары майды және де қаймақты қосамыз да жақсылап барлығын тағы да араластырамыз. Содан соң қопсытқышты ұнға қосып екеуін жақсылап араластырып аламыз. Кейін дайын тұрған сұйық массаға осы ұнды 2 бөліп қосамыз. Алдымен жарты бөлігін қосып, жақсылап түйіршіксіз болғанға дейін осылай венчикпен араластырамыз. Кейін қалған екінші бөлігін қосамыз да барлығын жақсылап араластырамыз. Біркелкі масса болғанша. Қараңыздар, осы видеодағыдай сұйықтықта болуы қажет. Осындай қою қаймақ секілді. Енді вафельницамызды қыздырып дайындайтын боламыз. Менде осындай Полярис фирмасының вафельницасы. Оны алдымен тоққа қосып қыздырып аламыз. Қызған соң осылай жұқалап сұйық майды жағып шығамыз. Содан соң дайын тұрған осындай вафли массасын қасықпен саламыз. Осындай мөлшерде саласыз, қатты толтырмайсыз, себебі ол қазір өзі жайылып пісетін болады. Және бетін жауып вафельницаны 4-5 минутқа қалдырамыз. Әр вафельница әртүрлі пісіреді, сол себепті өзіңіздің вафельницаңызға қарай ыңғайлайсыз. Мінекей осылай менікі 4 минутта 2 жағы пісіп дайын болды. Вафельницадан алып, дәл осылай барлығын пісіріп шығамыз. Менің вафлилерім толығымен дайын болды. Осы рецептпен жасасаңыз, шамамен 10-12 вафли шығады, бірақ та көлемін осындай үлкен қылмай, кішірек жасасаңыз да болады. Ол өз еркіңізде. Вафлилер өте нәзік, жұп-жұмсақ, ерекше дәмді болып шықты. Сіз оны дастарханға қалауыңызша берсеңіз болады. Мен осылай балмұздақпен және де бетіне шоколадпен ерітіп дастарханға ұсындым. Жолдасыма, отбасыма өте қатты ұнады. Сіздерге де дайындауға кеңес беремін. Осы рецепттен бірден шығатыны сөзсіз.